Бүгін мен сіздерге менің ата-мұра ұлттық қазына атты бизнес-идеямды ұсынғым келеді. Бұл жобаның басты мақсаты біздің қазақтың салт-дәстүрін және ұлттық өнерін дәріптеу. Өңіріміздегі мал шаруашылығымен айналысып отырған жаюларды дамытып, демалыс орындарына айналдырғым келеді. Қазақтың төрт түлігі түйе мен жылқы малынан алынатын қымыз бен шұбатты киелі сусын екенін ұғындырғым келеді. Осы қазақтың ұлттық сусын әлемдік деңгейге көтергім келеді. Өзіміздің жерлестер және шет ел тұрғындары, туристер келіп демалатын жағдай жасалса деймін. Бұл жобаны іске асыру арқылы этнографиялық туризмді дамытуға болады. Жобаны коммерциялық және мәдени тиімді туристік өнімге айналдыру үшін кешенді тәсіл қажет. Этно-ауылдар құру. Қазақ үйлер тігілген, қазан-ошақтар тұрған, ат қоралары бар заманауи және дәстүрлі элементтерді біріктіретін арнайы туристік кешендер ашу. Жобада айтылған атқа міну өнерін ұсыну арқылы ұлы дала жорығы сияқты атты туристік маршруттарды дамыту. Қазіргі заманғы туристердің талаптарына сай жоғары деңгейлі қонақ үй, тамақтану, яғни ұлттық тағамдармен және гид қызметтерін ұйымдастыру. Туристер елден кеткенде ұлттық кәде сыйлар мен қолөнер бұйымдарын сатып алады. Бұл мәдени экспортты дамытып, елге валюта әкеледі. Жобаға қатысатын жастардың өз ұлттық құндылықтарына деген қызығушылығы мен мақтанышы артады, яғни патриоттық тәрбиеге үлес қосады. Туризмді дамыту үшін жолдар, байланыс және коммуналдық инфрақұрылымдар жақсарады. Бұл тек туристерге ғана емес, жергілікті халыққа да пайдалы. Бұл жоба Қазақстанның экономикалық дамуына жаңа серпін беріп, ұлттық құндылықтарды сақтаудың тиімді жолы бола алады. Ұлы даланың бай тарихы мен мәдениетін мақтан тұтып, оны әлемге таныту біздің ортақ мақсатымыз. Бұл жоба біздің өткенімізді құрметтеу, бүгінімізді дамыту және болашағымызды нығайтудың кепілі. Менің ең үлкен арманым осы баға жетпес ата-мұраның ешқашан ұмытпай, оны ұрпақтан ұрпаққа жеткізу. Біз қазақтың балалары өз дәстүрімізді мақтан тұтуымыз қажет. Жазира, жасыл кілем өрнектеген туған жерге дариға, жер жетпеген сыр жайлауым, кең өлкем, әлдилей берсін деп келем, аңсап келем сағынып, шөлдеп келем сыр жайлауым, самал бұлақ балдай дәрім, салқын самал баурайларын саялаған беу туған жер, сағындырған сыр жайлауым. Самал бұлақ балдай дәрім, салқын самал баурайларын саялаған беу туған жер, сағындырған сыр жайлауым. Армысың, ата қоныс жасыл мекен, ұланыңмын мен сенің, қасыңды өтем сар жайлауым.